Сіздер, мінекей, мына бүйтіп күлесіздер, күлесіздер, иә. Мына мышца қысқарады, қысқарады, қысқарады. Мына жерде артық тері қалады, как будто мына жерде бірнеше мышцалар қысқарғаннан қысқарып қалған, мына жерге тері артық қалғандай болады ғой бетте, иә. Бірақ та қазір, бірақ та бұл жерде мінекей, бүйтіп уже қысқарып қалды осыншаға. И дальше осы жерде қысқартып жатсыз, осы қалған остатокты осы қолданып жатырсыз, бұлшық қалған күшін, қалған ұзындығын қолданып жатырсыз. Уже оны қысқарып қалды, уже гипертонус болды. И өстіп қысқарған, осы жартылай қысқарған кезде сіз хирургқа келесіз, жасыңыз 40-50-ге келген кезде, мысалға. И мына жерде артық кожаны алып бер дейсіздер. Бірақ та ол мына жердегі артық кожаны алып, тігіп, қайтып тігіп береді сіздерге деген. Бірақ та тіккеннен кейін де сіздер осы бұлшық етпен өмір сүресіздер.